Бала жады балық жадына айналып бара жатқан жоқ па? Жаһан ғалымдары дабыл қақты. Бұған не себеп? Келте ойлайтын, тез ұмытатын, ашушаң және шолақ сөйлейтіндер қатары артып барады. Бұл кесапаттың бәрі неден? Бүгін осы түйіткілдерге түйінде жауап іздейміз. Біз кімнің ұрпағы едік? Жады мықты, ойы тұнық, сөзі кесімді билер мен шешендердің сарқытымыз. Солардың сары майдай сақталған мол мұрасы халық ауыз әдебиеті арқылы біздің заманымызға еш жазбасыз санада сайрап, жаттау арқылы жетті. Аңыз бен ақиқаты аралас отырар кітапханасы, қазына ордасы болған. Тарихи деректері бойынша Әл-Фараби сол қайнар көзден сусындаған. Ақыл-ой философиясының иесі әлемнің екінші ұстазы атанды. Сол түйсікке жалғанған Абай мен Шәкәрім хәкімдік пен ар ұят ілімін дәріптеді. Алаш арыстары да ұлттың азаттық жолындағы еңбегімен бағдаршам болып тұр. Кеше ғана түркі мемлекеттерінің басшылары табан тіреген рухани тұғыр, Қожа Ахмет Яссауи хикметтері мәңгілік шамшырақ. Өмірлік мәнді оқу ілімнен терген тұлғалардың тізбегі мұнымен бітпейді әрине. Алайда осы құнды дүниелерді құмартып оқып жатқан ұрпақ бар ма? Әлде сөрелерде шаң басып тұрма? Мәселе мемлекеттік деңгейде көтерілді. Президент кітап оқу мәдениетін дамыту және зерделі ұлт қалыптастыру жөніндегі шаралар туралы жарлыққа қол қойды. Мақсат адами капиталды дамытып, қоғамның зияткерлік және мәдени әлеуетін нығайту. Білім беру, тәрбиелеу және оқу ағарту ісінің негізгі элементі ретінде кітап оқу мәдениетін насихаттау. Бастысы зерделі ұлт қалыптастыру. 6-да оқитын Алтынай 4 жасынан әріп таныды. Оқулыққа деген құштарлығы ерте басталған ол 11 жасына дейін 900-ден астам кітапты оқып тауысқан. Қазақ әдебиетінен бастап орыс, ағылшын тілінде жазылған классиктерді ұнатады. Мен күніне 3-4 сағатта уақыт бөле аламын кітапқа. Және мен әр күн сайын оқимын, себебі кітап болмаған өмір сияқты, мен онсыз күнім өтпейді. Маған Ыбырай Алтынсариннің мысалдары ұнайды, және де Оралхан Бөкейдің шығармалары ұнайды. Қазақ ұяда не көрсең ұшқанда соны ілесің дейді. Көзін ашқалы ата-анасының кітап оқығанын көріп өскен бұл үйдің ойын балалары ойыншықтарын оқулыққа айырып бастаған. Қатарластар арасында телефонға телміру атымен жоқ. Мен балаларыма телефонды мүлдем бермеймін. Кіші қызыма, ол 9 жаста 15 минут, үлкен қызыма, 11 жастағы үлкен қызыма жарты сағаттай уақыт телефон қолдануға рұқсат беремін. Барлығымыз кітап оқимыз. Кішкентай ұлымыздан бастап кітаптарды жақсы көреміз. Оқитын ұлттың ойы озық болады, өйткені кітап білім мен мәдениет, ғылым мен өркениеттің шыңына шығаратын тәрбие құралы. Осыны ескерген президент жастар арасында кітапты кеңінен дәріптеу үшін жарлыққа қол қойды. Мысалы, қазақ елінің тарихы, қазақ елінің салт дәстүрі, қазақ елінің жаңағы қиыншылықтары, осының бәрін қайдан үйренесіз? Оны кітаптан үйренесіз ғой. Біз кітап арқылы ғана отбасын сүюді, отбасы арқылы отанды сүюге үйретеміз. Кітап оқыған ұрпақтың керісінше жан сарайы ашылады, жүрегі жадырайды, санасында бір жақсы сәулелі ойлар пайда болады. Сананың зерек, ойдың ерек болу үшін кітап оқу керек. Америкалық ғалымдар оқулықты серік еткендердің өмірі оқымайтын адамнан ұзағырақ болатынын дәлелдеген. Кітап оқу негізінен жүйке жүйелердің бір-бірімен байланысын нығайту арқылы адамның ұзақ өмір жасауына да пайдасы болады. Адам қартайса мидан қартаяды дейді. Ал сен миыңызды күніге істетіп, балаларды күніге дамытып отырсаңыз, мидың қартаюынан, яки өзіңіздің қартаюыңыздан, сол арқылы көптеген мына нейрогенеративті аурулар, яки мидың тозуынан сақтайды. Кітап ақылына ақы сұрамайтын ең құнды қазына. Сол құнды қазынаға қоғамның қызығушылығын арттыру үшін зерделі ұлт тұжырымдамасы бекітілді. Жаңа форматтағы кітапханалар көбейіп, қаламгерлерге қолдау көрсетіледі. Кітап кеміргіш жандарға арналған жылдың 10 үздік оқырманы жобасы жарияланбақ. Шерхан Абзаллы, Қанат Махмутов, арнайы түйін бағдарлама үшін. Білімдінің күні жарық, білімсіздің күні қарып.
Оқу санаға сәуле түсіріп, өмір сүру өнегесін үйретеді. Сонда да көпшілік таңдауы смартфон. Балаларды айтпағанда қазір үлкендердің өзі бір жылда 3 кітап тауыса алмайды екен. Елде оқу көрсеткіші өте төмен. Халықаралық CEO World бизнес журналының сауалнамасына сәйкес 102 елдің ішінде Қазақстан кітап оқудан 95 орында. Яғни көштің соңында тұр. Балалар әдебиетіне сұраныс 10%-ға да жетпейді. Есесіне 17 миллион қазақстандық TikTokта отырады. Демек, кітап оқымайтын елге айналғанымыз ба? Бұған мемлекет басшысы деңгейінде мән берілуі көп дүниені аңғартады. Жоғарыда айтқан данагөйлердің ізбасары ретінде кітап оқымауға хақымыз жоқ. Осы ретте президент біз ең алдымен жастарды кітап оқуға баулуымыз керек. Сонда жаппай кітап оқитын ұлтқа айналамыз. Тәуелсіздік кезеңінде елімізде кітапхана ісі кенжелеп қалды. 90-шы жылдардағы аласапыран уақытта мыңдаған кітапхана жабылды. Миллиондаған кітап қорынан айырылдық. Соңғы жылдары жағдайды түзеу үшін әрекет жасалып жатыр. Кітапхана мемлекеттің, ұлттың негізгі жады деген еді. Отбасында жалпы қалай қалыптастыруға болады кітап оқу? Бұл баланы жастан дейді ғой. Енді бала туылғаннан бастап телефонды көрсетпей, кішкене жақсылап кітапқа үйретсе. Білмеймін, сол мәселе өте қиын мәселе. Енді тырысамыз, енді білмейміз енді. Өздеріңіз де табылмай келе жатырсыздар ма? Иә, әлі в поисках дегендей. Әр отбасы өзіне сондай бір дәстүр қалыптастыру керек. Сол кезде бір отбасылы уақыты, family time дейді ғой. Бір уақытта, бір сәтте әр отбасы мүшесі өзіне ұнаған кітабын тыңдап, бірақ бір бөлмеде. Неге? Өйткені балалар да жалпы көреді, ата-анасы оқып жатқанын. Ата-анасы да балаларына осылай бір үлгі көрсетеді. Қазақта сөз бар ғой, бала тәрбиелегенше өзің тәрбиеле дейді. Әрбір ата-ана өзі оқу керек, сосын бала көрген істейді ғой. Телефон бермейсің, басқа не істейсің? Мен өз немерелерімді өзім ауызша айтам, ертегілерді, өлең айтам, кітаптарды оқимын. Өзіңіз енді ата-ана ретінде балаларыңызға кітап оқып тұрасыз ба? Честно, жоқ. Ұйықтамайсың, балалар кішкентай. Не до книг, честно сказать. Кітап ақы сұрамайтын ұлы ұстаз. Мәселен, Яссауидің сабыры, Фарабидің ақылы, Абайдың тереңдігі және Алаштың намысын оқу-тоқу арқылы білдік. Ал оқу адамның қоғам алдындағы жауапкершілігін жоғарылатады. Зерделі ұлт тұжырымдамасы осы түсініктермен түйісіп жатыр ма? Бүгінгі студия қонағы мемлекет және қоғам қайраткері, Астана мемлекеттік қызмет хаб басқарушы комитетінің төрағасы Әлихан Бәйменов. Әлихан Мұхамедияұлы, студиямызға қош келдіңіз. Соңғы жылдары кітап оқу мәдениетін көтеру үшін нақты шаралар жасалып жатыр. Салықтан бөлек тәулік бойы жұмыс істейтін кітапханалар, ұлттық кітап күні белгіленді. Күні кеше зерделі ұлт тұжырымдамасы қабылданды. Бұның барлығы халықтың кітап құмарлығын оята ала ма? Жалпы бұл жасалып жатқан бастамалардың даму жолы қандай болу керек? Біз қазір жаңа дәуірге аяқ бастық. Адамзат жасанды интеллектпен бірге өмір сүретін дәуірге келді. Осыған орай бірнеше маңызды жайттарды біз ескеруіміз керек. Біріншіден, бүгінгі күнге дейінгі жалпы адамзат өркениетін кітаби өркениет деп атауға болады. Себебі бүгінгі қалыптасқан адамзаттың жетістіктері, бүгінгі мәдениетінде кітаптың атқарған орны ерекше. Одан бетер айтсақ, адамзаттың өзінің құрамындағы бірнеше ірі өркениет болса, сол өркениеттердің шекараларының да негізгі анықтағышы қасиетті мәтіндер, қасиетті кітаптардың таралу шекаралары болған кезінде. Екіншіден, жаңа дәуірде, мынау жасанды интеллектпен бірге өмір сүретін дәуірде бір жағынан жеке тұлғаның білімінің жинақтаған, содан түйе білуінің маңызатысы, екінші жағынан құндылықтардың, оның мәдениетінің, оның тәрбиесінің рөлі артады. Оны қалыптастыруда өз кезегінде кітаптың орны ерекше. Себебі кітап, жаңа өзіңіз ұлы ұстаз дегендей, бүкіл адамзаттың жинақталған тәжірибесін, білімін адамға алып келеді. Сонымен қатар тағы бір ескеретін ерекшелік,
біздің ұлттың мәдени ерекшелігі. Біз көбінесе біздің ұлтымыздың мәдени өзекті мәселелерін көтереміз, бірақ мәдени артықшылықтары туралы көп айта бермейміз. Біздің көшпенді кезеңінен мұра болып келген бір мәдени артықшылығымыз ол жаңалыққа құмарлық, бейімделгіштік, төзімпаздық. Бұл өз кезегінде жаңа дәуірге қажет білімді да тезірек бойға сіңіруге, егер оның дұрыс көзі болса деп. Міне енді сөзіңіз аузыңызда болсын, осының барлығын жік-жігіне бөліп тарқатайық. Біз енді ауыл кітапханасын тауысқан, ойы орамды, шешен сөйлеген дарындылардың ұрпағымыз. Бірақ қазіргі жағдай керағар болып көрінеді. Яғни қазіргі буын кітапты смартфонға ауыстырғаны ешқандай да жасырын емес. Бұл біріншіден дерт пе? Егер де дерт болса, бұдан қалай арылуға болады? Менің ойым, біз заман ағымын өз мүддемізге пайдалана білуіміз керек. Техникалық прогресті адамзат өз мүддесіне жұмыс жасату керек. Міне осы себептен де мен жаңа құндылықтар қазір маңызды дегенім, ол дұрыс болу үшін баланың бойында бірінші дұрыс құндылықтар қалыптастыру керек. Білімге ұмтылу, жақсы адамгершілікке ұмтылу, үлкенді сыйлау, қарапайым дүниелер. Ал кітаптың өзі, мен мысалы жаңа сіздің сұрағыңызда есіме түсіп отыр, менің әкем имам болды. Осы да ол кісінің өз кітапханасы, жаңағы араб, парсы, шағатай тілінде кітаптары болды. Соның бір-екі біз жақсы көретін кітабы болған. Ол не себептен жақсы көреміз? Мен өзімді мысалы түсі да есімде. Өзінің сөресінен алады да, кейде ана кітапты оқығанда келіп иіскеші дейді. Сонда ана кітаптың иісі әлі күнге дейін мені жадымда. Оның өзі ана кітапқа деген көзқарасты әрине қалыптастыруға. Екіншіден, біз жаңа сіз айттыңыз ауыл кітапханаларында өскенде. Бізде мәртебесін көтеріп, лайықты орнын қамтамасыз ететін бір мамандық, ол кітапханашы. Мен тағы есімде, сол Қарсақбайда бізде Сарбалақ деген ақсақал кітапханашы болды. Ол кісі мен 3-ші сыныптан бастап, мен 3-тен 5-ке дейін оқып, сын жезғанға көштік. Бір кітапты бітірсең, айтатын, енді саған келесі мына кітапты оқу керек. Оны бітіріп жатқанда бізді жетелеп отырады. Ал екінші кері мысал, таяуда мен бір баламен сөйлестім. Осы кітапхана туралы, кітап туралы сұрасам айтады, білесіз бе, мен кішкентай кезімде кітапханаға бармайтынмын дейді. Неге десем, біздің кітапханашы өте мінезі нашар апай болды дейді. Сен бірдеңе сұрасаң ұрысатын. Сол апайдың әсерінен мен кітапханаға бармадым дейді. Басқа жерден кітап оқыдым дейді. Сондықтан біз кітапханашының орнын көтеруіміз керек. Ол үлкен, мысалы, Астана секілді жерлерде, мысалы, университеттерде кітапханашы. ақш-та көптеген университеттерде кітапханашы басқару комитетінің, директорлар кеңесінің мүшесі де болады. Оларды ұстаздармен теңестірген. Ал ауылдық жерлерде әсіресе, мен ойлаймын, ол кітапханашы сол ортаны ұйытатын тұлға болу керек. Сәйкесінше оның жалақысы да дұрыс болу керек. Және кітапхана сол орта қалыптастыратын жер болу, айналу керек. Ұйысатын жер болу керек. Ұйытын жер болу керек. Ол тек қана кітап алып кететін жер емес, сол жерде отырып өздері әңгіме дүкен құратын. Әрине оған материалдық, техникалық жағдай керек, инфрақұрылым керек. Сол туралы кешегі президенттің жарлығында да айтылған. Ендеше бұны біз дерт деп қабылдамауымыз керек. Бұл адамзаттың ақпарат қабылдау жүйесіндегі өзгерістер. Сіз айттыңыз ғой, нейробиологтар мәтінді қабылдау мен бейнені қабылдаудың, оның бейненің өзінің қалай жылдамдықпен жүретінінің айырмашылығы бар деп. Иә, бірақ екінші нәрсені есте сақтау керек. Қазір, егер осыдан 100 жыл бұрын
білім әрбір 30-40 жыл сайын 2 еселенсе, қазір 1 жыл сайын, 1,5 жыл сайын білім еселеніп отыр. Ендеше ешкім де өзіне керек білім көзін өз бетімен, өз өмірінде іздеп тауыпсып оқи алмайды. Ал оған ол керек, шешім қабылдау үшін керек, бір салыстыру үшін керек. Сондықтан да біз осы екеуін ұштастырып тепе-теңдік сақтауымыз керек, сіңіруіміз керек. Олай болса, мынау классикалық әдебиеттегі ескірмейтін құндылықтарды қазіргі Z және альфа буынының тіліне қалай жақындатамыз? Оның жолдары меніңше мамандар іздестіруде, менің білетінім кейбір елдерде оларды жаңа форматта да бірінші қызықтыра бастап, сонан соң өзі түп нұсқасын іздейтін жол меніңше дұрыс болады. Мүмкін оны басында комикстер арқылы, манга арқылы, басқа бір электрондық аниме, басқа түрлер арқылы, электрондық түрлер арқылы негізгі басын беріп, оны тартып, кіргізіп, сонан соң ол өзі келесі деңгейге өткенде кітапты іздеп оқитындай, осындай ұмтылыстар қалыптастыру керек деп ойлаймын. Әлбетте енді гаджеттермен бәсекелесу өте қиын дүние. Бірақ бұл жерде де нейробиологтар мысалға дәлелденген өзінің зерттеулері де бар. Ұзақ дофамин, қысқа дофамин деген, яғни қысқа бейнероликтерді көріп, сен қысқа дофаминді аласың, және де әрдайым соған тәуелді болып отырасың. Ал ұзақ дофамин сыйлайтын ол мінекей кәдімгі қағаздан, баспадан шыққан кітап. Яғни кітапты күніне бір шама уақыт оқу арқылы әдетке айналдырумен ұзақ дофаминді жаңағы миға қондыру. Бұл тұрғыда алғанда кітаптың, енді біз классикалық деп белгілі бір кезеңдегі орта ғасырдан бастап түрлі елдердегі шығармаларды айтып қалыптасып қалды ғой, осындай ұғым. Ал бірақ жаңа әдебиетте де жаңа оқушының қабылдауын ескерген жаңа толқын жазушылар бар. Ендеше осыны да біз ескеруіміз керек. Ол әрине оңай жолмен келмейді. Бірақ мысалы осыдан 50 жыл бұрын Бродский бір Туриндегі кітап көрмесін ашқанда өзі айтады, қазіргі әлемде сол заманның өзінде, 80 жылдардың басы болу керек. Қазіргі әлемде кітап өте көп шығады дейді. Оның бәрін оқу мүмкін емес. Ендеше жаңағы мен айтқан Сарбалақ кітапханашы ағамыз секілді адамдарды жетелеп жол көрсетіп отыратын. Саған осы қызық болады ау, саған осы керек ау деген әдеби бағдарлама беретін қазақша хабарлар керек. Мысалы, қазір Амангелді Кеңшілікұлы секілді ол дәрістер оқып жүр ғой. Ал енді мысалы орыс тілінде Армен Захарияндардың, Дмитрий Быковтардың, басқа біраз оларда көп, ағылшынде одан да көп. Сол секілді бізде қазақша әдеби шолу және сол заманауи әдебиетті талдау подкасттары, хабарлары керек. Мүмкін біздің үлкен ұлттық арналардың жанындағы, мысалы Абай секілді арналардың бір бағыты осы болу керек деп ойлаймын. Яғни оқырманды да жетелеп отырып тәрбиелеу керек. Оған қызық болатын, тек қана бұрынғы классика емес, сонымен қатар қазір, мысалы, қазіргі жазылып жатқан шығармаларында осы меніңше маңызды бағыт.
Енді мынау бағдарлама басында айтып кеттім, кітап оқу мәдениетін көтеру үшін нақты бастамалар, нақты қадамдар жасалып жатыр. Тәулік бойы істейтін кітапханалар ашылды, жаңағы ұлттық кітап күні белгіленді, зерделі ұлт тұжырымдамасы қабылданды. Мынау ұлттық кітап күніне байланысты бұл жалпы халықтық мәдени мерекеге айналдыру үшін қандай бағдар болу керек, қандай шаралар жасалу керек? Жалпы бұл мынау жұмсалған қаржының, қаржы қайраттың қайтарымы мол болады ма? Ұлттың санасын оятуға бұл жеткілікті ме? Біріншіден науқаншылдыққа ұрынбау керек. Тек қана үлкен рухани жаңғыру кезіндегідей билбордтарға мән беріп, ал мазмұн тасада қалып қоймау керек. Ең үлкен мерекелер республика күні, тәуелсіздік күні дейміз. Бірақ сол мереке күннің өзі демалыс күнге айналып кетеді. Себебі оған қажетті шаралар бір күн қалғанда өткізіліп жібереді да. Оларды демалыс күнге қосып 3-4 күн болады. Жұрттың санасында ол демалыс күн, кезекті демалыс күні, ұзақ демалыс күні болып қалады. Ал егер мысалы тәуелсіздік күнінде, республика күнінде соның мазмұнына орай тура сол күні шаралар болып жатса, ол қалай болады? Сол секілді ұлттық кітап күнінде әрине кітап көрмелері болғаны дұрыс. Сонымен қатар бұл жыл бойы жүргізілген жұмыстың бір көрінетін тұсы ғана болу керек. Ал жұмыс жыл бойы үздіксіз жүріп отыру керек. Кітаптың орны және бізге керек қажеттілікті анықтау дегенде, мен ойлаймын, қазір бізге, қазір бүгінгі күні бізге басқа тілден кітап аудару бірінші орында тұр. Не себепті? Себебі біз кеңес дәуірінде оқшауланып қалдық. Қазақ тіліне аударылған кітап өте аз. Анау 100 кітап дейді, 200 кітап дейді. Біз мыңдаған кітап аударуымыз керек қазір. Өйткені әлемдік ақыл ойдың көздерінен ажыратты кезінде жүйе. Өзіміздің тілімізден ажыратты. Осы екі олқылықтың орны әлі де толтыруды қажет етеді. Сондықтан біз қазақ тіліне мән беруіміз керек. Оның бірнеше бағытта. Жаңа кітапханашы туралы айтсақ, мен осы жерде екінші маңызды мамандық ол аудармашы. Аудармашы еңбегін қазақшаға жаңа мәтін аударған кез келген адамға мемлекет субсидия беру керек. Оның еңбегі бағалану керек. Сонда бізде қазір шет тілін білетіндер көп қой. Біз міндетті түрде орыс тілі арқылы аудармауымыз керек. Себебі бұнда бір гәп бар. Біз кезінде Хемингуейдің еңбектерін орыс тілінде оқыдық. Содан таяуда бір әдеби хабарда айтылып жатыр. Кеңес цензурасы сол көркем шығарманың өзінде көп өзгерістер жасаған екен. Себебі Испаниядағы азамат соғысы кезіндегі оқиғаларда коммунистерді адамгершілік тұрғыдан теріс көрсеткен жердің барлығын олар ауыстырып тастаған. Содан орыс тілінде тұңғыш рет түпнұсқаға сәйкес аударма 2014 жыл ғана шығыпты. Оған дейін ешкім мән бермеген. Сондықтан біз тікелей ағылшын, қытай, араб, испан, парсы, басқа тілдерден тікелей аударатын деңгейге жетуіміз керек. Ондай мамандар, егер сұраныс болса, жалақысы болса, ондай мамандар көп. Бізде қазір тіл білетін. Біздің мәдени артықшылығымыз жаңашылдық дедік қой. Осы аудармашы еңбегін бағалау керекті. Біз қазір өзіміздің отандық авторлармен қатар сол деңгейде аудармашыларды қоюымыз керекті. Әлемнің үздік шығармаларын тез мыңдап аударуымыз керек қазақ тіліне.
оларға субсидия беру керек. Содан кейін әрине ерекше көңіл бөлетін бағыт ол балалар әдебиеті. Балалар әдебиеті себебі оның дүниетанымын да, құндылығын да қалыптастыруда орны ерекше. Біз мысалы бала күнімізде оқыған ертегілердің кейіпкерлері біздің өмір бойы бізбен жүр. Солардың көз алдымызға да елестетеміз кейде. Сол секілді қазіргі бала не оқиды? Ал қазіргі бала тек қана ертегіні мәтін түрінде ғана емес, арасында жақсы суреттермен, комикс түрінде. Сол себептен Ұлытауда өткен ұлттық құрылтайдың бірінші отырысында мен ұсыныс жасағанмын. Біздің қазақтың тарихи кейіпкерлерін пайдаланатын комикстерге халықаралық бәйге жариялайық. Комикске, мангаға, басқа анимациялық өнімдерге. Сонда ол әлемде тарайды. Өзіміздің балалар, олар өз тәрбиесінде оны көріп, соны бойына сіңіріп өседі. Бізде әзірше, мысалы, Қазақстанда шығатын кітаптың, мен статистиканы қарасам, 70%-дай оқулықтар екен. Бізде әлі де өзіміздің отандық өнім әлі де көбейту керек шығаруды. Осы ретте нақтылайыншы, бізде қазір көбінесе қоғамда пайда әкелетін, яғни бизнес, IT бағытындағы кітаптарды оқу сәнге айналды. Ал рухани байытатын көркем әдебиеттің шеттелуі мынау ұлттық мінездің жұтандануына соқтырмай ма? Егер ол бір жолата шектеліп қалса, әрине, ол өзінің түп тамырымен, өзінің мәдениетінің мәйегімен, өркениетінің өзегімен байланыс үзіледі. Ол қаңбақ секілді болады, қандай маман болса да. Ал сол себептен де ол қатар жүру керек, және осы тұрғыдан алғанда біз тек қана батыстағы атақты компаниялардың басшыларының үлгісін ғана емес, өзіміздің де жетістіктерге жеткен тұлғалардың әдебиетпен қатар сусындаған, өнермен сусындаған, сол арқылы оның табысқа жеткенін балалар қабылдайтын жолмен жанама болсын, насихаттап, жарнамалап отыруымыз қажет. Енді мынау элита этикасы деген ұғым бар. Қазіргі мемлекеттік қызметкердің кітап оқу мәдениеті, оның әдебіне, ойлау деңгейіне, халыққа көз қарасына, тіпті ісіне қаншалықты әсер етеді? Енді әр адам өзі ерекше жаратылған тұлға ғой. Оның тәрбиесі де бөлек, оның бойында Алла тағала берген қасиет қабілеттер де бөлек. Дегенмен жалпыға егер бағыттасақ, бұл сұрақты әрине өзі төл әдебиетімізбен сусындап, біздің ұлттық құндылықтарымызбен мәдени мұрамызды бойына сіңіре білген адамның ол адамгершілік тұрғыдан да бөлініп, ерекшеленіп тұрады. Ол өзі өзін жамандықтан, теріс қадамнан сақтандырып тұратында күш қой бұл тәрбие. Осы мемлекеттік қызметшілердің де ерекшелігін қалыптастырады, ол сөзсіз. Дегенмен ол үшін мемлекеттік қызметшілерге де талап қоятын басшылар болу керек. Мен мысалы есіме түсіп отыр, еңбек министрі болғанда тұңғыш рет біз конкурспен адамдар іріктей бастадық қой. Содан біраз жастар келді бізге, бір 15-20. Содан мен жиналыста департамент директорларына тапсырма бердім. Мына жастардың әрқайсысына жұмыс уақытында аптасына 2 рет 1 сағаттан кітапханаға, министрліктің кітапханасына барып, кітап оқуға мүмкіндік беріңдер деп. Ол кәсіби кітап болуы мүмкін, әдеби кітап болуы мүмкін, бірақ олар осындай болып қалыптассын деп. Себебі ол күйбеңділіктің тасасында
барлық басқа құндылық қалып қоймау керек. Ал екінші жағынан басшылар білімді қажет ететін, білім сыйланатын, білім құнды болатын орта қалыптастыру керек. Әрбір мемлекеттік органда. Сонда ол өз кезегінде білімге құштарлық, яғни кітап оқуға деген құштарлықты туындатады. Бірақ науқаншылықтан ада болу керек. Менің есімде мына кітапты көріп тұрып. Әл-Фарабидің қайырымды қала тұрғындарына арналған трактаттары. Бұл қазір мен оқып жатқан Әл-Фарабидің қайырымды қала тұрғындарының көз қарастары жайындағы трактат. Бұл жерде расыменде дәл қазіргі қоғамға керек дүниелердің барлығы жазылған. Яғни қайырымды қала басшысы қандай болу керек, қайырымды қалаға қарама-қарсы қалалар туралы, әділдік туралы, өнер мен бақыт категориялары бұл жерде барлығы жазылған. Сондықтан да осы кітапты оқуға кеңес беремін біздің көрермендерге. Ал енді өкінішке қарай, осы қазір Астананың кітап дүкендерінен қарасаңыз, Әл-Фарабидің кітаптарын таппауыңыз мүмкін. Мен осыдан 2 жыл бұрын аралап шықтым. Сонан соң ұлттық музейге барып, енді біздің тарихымыздағы ең ұлы тұлға сол Әл-Фарабиге арналған мүйіске барып қарасам, соның өзінде орысша кітабы жатыр, қазақша кітабы да жоқ. Соны жаздым мен пост, мүмкін одан кейін жөнделген де шығар. Әлихан Мұхамедиұлы, сұхбатымыздың соңғы сұрағы емес тілегі болсын. Біздің көрермендерге сізден оқуға кеңес беретін 3 кітапты айтсаңыз, дәл қазіргі кезде. Мүмкін Тұрысбек Сәукетаевтың Жел қайығы, Ақберен Елгезектің Дардай, сонан соң Абай Аймағамбеттің Толқынды күткен бала. Жақсы. Бұл тақырып бүгін негізінен мынау ұлттық код, кітап әлде смартфон деген тақырыптың аясында өрбіткен әңгімеміз болды. Дегенмен де бір бағдарлама тарлық етеді. Сондықтан да мен сізді күзде бастап алатын байлам ағартушылық жобасына шақырамын. Сол жерде осы әңгімемізді жалғастырсақ деген ниеттемін. Онда рахмет, менің бір ұсынысым бар. Онда мүмкін кітап әлде смартфон емес, кітап және смартфон деп кейін. Ол да қабылданады. Жақсы, көп рахмет сізге. Біз жалғастырамыз. Кітап оқу жаспен, тіпті лауазыммен де шектелмейді. Бізге қажеті осыны идеология ретінде жалпы халықтық деңгейге көтеру. Әсіресе ел тізгінін ұстаған азаматтар жаппай ден қою керек. Өйткені кез келген кесімді шешім келелі ойдың қорытындысынан шығады. Жасанды интеллекттің өзі кітап беретін түйсік пен түсінікті алмастыра алмайды. Под влиянием интернета, видимо, сложно стало читать длинные тексты. Интернет ұзақ мәтіндерді оқудан алыстатты. Оның үстіне мәтінді, кітаптар мен мақалаларды оқымай-ақ мазмұнын тыңдай салатын мүмкіндік пайда болды. Бірақ бұл мемлекеттік қызметкерлерге жараспайтын әдет. Оқу керек. Әйтпесе зейнет жасына жеткен кезде ойлануға білетінен айырылып қаласыздар. Бұл өте қауіпті. Сондықтан көп оқыңыздар. Кітап оқу идеологиясын күшейту бір саланың емес, тұтас қоғамның міндеті. Смартфон уақытша ермек, ал кітап мәңгілік қазына. Ұлттық кодымыз ұлы тұлғалардың ұлағатында жатыр. Демек, телефонға телміру емес, кітап кеміру кемел келешектің кепілі. Ендеше кітап оқитын мектеп, кітап оқитын отбасы, кітап оқитын қоғам түсініктерін сіңірмей, зияткер ұлт қалыптастыру мүмкін емес. Әбіш Кекілбаевтың адамды адам еткен кітап, адамзат еткен кітапхана деуі бекер болмаса керек. Осымен тәмам. Келер апта қайта жүздескенше.